Қайырлы кеш, эфирде Зейнет Кизет бағдарламасы. Студияда Әйгерім Ердәулет. Биылдан бастап, үкімет ел азаматтарына зейнетақы шотындағы шекті мөлшерден асатын соманы тұрғын үй жағдайын жақсартуға, емделуге және инвестициялық компаниялардың басқаруына жіберіп, пайдалануға мүмкіндік берді. Ал осы мақсаттарды талдап қараса, халықтың басым көпшілігі жиған тергендерін тұрғын үй жағдайларын жақсартуға жұмсапты. Бүгінгі бағдарламада біз азды көпті ақшасын қайда жұмсауды әлі де ойланып жүрген жұртшылыққа қызмет түрлерін тиімді пайдалану жолдарын түсіндіріп беруге тырысамыз. Сонымен, зейнетақы шотыңыздағы жинақталған сомма мен қазірден пайдалануға болатын сомма туралы мәліметті nbf.kz сайты, egov.kz порталы арқылы электрондық қолтаңбаның көмегімен, не болмаса, жеке кабинетіңіздің логині мен паролі арқылы анықтай аласыз. Дәл осы тәсілмен телефоныңыздағы BJZQ немесе Егов Мобайл қосымшасынан қарауға да болады. Егер интернет желісі баяу ұстайтын шалғай ауыл аймақта тұрсаңыз, қор бөлімшесіне баруыңызға болады. Ал пайдалануға берілетін сомма азаматтардың жас мөлшеріне қарай белгіленген. Мәселен, 30 жастағылар зейнетақы шотында қалатын 2,5 миллион теңгеден асатын ақшасын жұмсай алады. Қазір студияға тапқыр Теңгетайды шақырып, қаражатты пайдалану үшін не істеу керек екенін біліп алайық. Теңгетай, сөз өзіңде. Сәлем. Азаматтар жеткілікті шектен асатын қаржысына қол жеткізу үшін уәкілетті оператор ретінде белгіленген отбасы банкінің сайтына тіркеліп, жеке кабинет ашулары керек. Кейін бір жолғы төлемдердің қандай мақсатта және қанша сомасы қажет екендігі туралы өтінішті толтырып, оны электронды цифрлы қолтаңба арқылы куәландырады. Өтінім түскен соң, бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры 5 күн ішінде қажетті қаражатты уәкілетті органның шотына, ал уәкілетті орган өтінім жасаған адамның шотына жібереді. Рахмет, Теңгетай. Дәл осы тәсілмен зейнетақы шотындағы артық ақшасын алматылық Арайлым Қапасбек бір бөлмелі пәтердің бастапқы жарнасына пайдаланыпты. Бас аяғы 45 күннің ішінде таңдаған баспанасын рәсімдеп үлгерген. Мен өзімнің пәтерім болса екен деп армандайтынмын, бірақ үйдің бастапқы жарнасын жинау қиын болды. Енді зейнетақы қорындағы артық ақшамды пайдаланып, үйлі болып отырмын. Менің 6 жыл үздіксіз жұмыс істеп, қорға аударған ақшамның септігі осылай тиіп отыр. Жақын күндері жөндеу жұмыстарын аяқтап, өз пәтеріме қоныстанамын. Айта кету керек, қордағы ақшаны ипотекадағы үйіңіздің қарызын жартылай жапсаңыз, не болмаса бастапқы жарна ретінде пайдалансаңыз, онда ол баспананы 5 жыл ішінде қайта сатуға болмайды. Егер артық сома тұрғын үй алуға жеткіліксіз болса, онда туыстарыңыздың баспаналы болуы үшін қаражатыңызды аударып, көмегіңізді бере аласыз. Енді емделу мәселесіне келсек, ел азаматтарының көпшілігі шекті сомадан асатын қаражаттарын стоматологиялық қызметті пайдалануға жұмсапты. Сондай-ақ жинақты сирек кездесетін ауруларды емдеуге, қымбат дәрілерді сатып алуға, шетелде диагностикалық тексеруден өтуге, жүрегелі пайда болған тартықтарды жою үшін пластикалық көзге жасалатын операцияларға пайдалануға да болады. Қаржына инвестициялық портфельді басқарушы компанияларға да бере аласыз. Ол үшін салымшыға не істеу керек екенін қор маманының өзінен сұрап білсек. Қайырлы кеш, Мұрат Тұрсынұлы, сіз эфирдесіз. Емделу мақсатына және инвестициялық компанияларға басқаруға қаржыны қалай беруге болатынын өзіңіз айтып берсеңіз. Қайырлы кеш, заңға сәйкес бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорында міндетті зейнетақы жарналары және міндетті кәсіптік зейнетақы жарналары бар азаматтар сол жинақтарының бір бөлігін өзінің немесе жұбайының не жақын туысқандарының емдеу ақысын төлеуіне құқығы бар. Сондай-ақ 2021 жылдан бастап инвестициялық портфельді басқару компанияларын дербес таңдау арқылы азаматтарымыз өзінің зейнетақы жинақтарын басқара алады. Бұл ретте айта кететін жайт, екі жағдайда да зейнетақы жинақтарын қолданар алдында азаматтарымыз өзінің жеке зейнетақы шотында қолданатын ақшаның бар екеніне көз жеткізу тиіс. Жауабыңызға рахмет. Айтпақшы, зейнетақы қаражаты шотқа келіп түскен соң 45 күннің ішінде қажетті құжаттарды жинап үлгермесеңіз, ақша қорға кері қайтарылады. Бірақ алаңдаудың қажеті жоқ, оны шаруаның реті келгенше пайдалана беруге болады. Тағы бір маңызды жайт, банк алдында қарызы бар адамдардың шотта жатқан ақшаларына құзырлы органдар қандай да бір шектеу шараларын қолдана алмайды.